Сәлеметсіздер ме, екінші сынып білім алушылары? Қазір бізде қазақ тілі сабағы. Оқулық дәптерлерімізді шығарып, сабаққа дайындалайық. Балалар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы біздің жобамыз. Бүгінгі сабақта сіздер тыңдалған және оқылған материалдар бойынша шағын мәтін құрастырып жазуды үйренесіздер. Олай болса, дәптерімізді ашып, бүгінгі күнді және сынып жұмысын жаза қояйық. Бүгін бізде 29 қараша сынып жұмысы. Және төменде берілген сөздерді әдемілеп, жазу емлесін сақтап, кіші әріптерді кішкентай жолдың ішіне дұрыстап тұрып жазып шығыңдар. Сиыр, жылқы, қой сөздері. Балалар, әріптерді дұрыстап қосыңыздар. Олай болса, сипаттау мәтіні қалай құрастырылады? Қазір мен сіздерге осы сұраққа жауап берейін. Мұқият тыңдап отырыңыздар. Сипаттау кезінде заттың мінез құлқы мен атқаратын қызметіне мән беру керек. Яғни, мысалы, сіздер бір затты сипаттап жазатын болсаңыздар, ол заттың мінезі қандай және ол қандай қызмет атқарады, сол жайында жазуға болады. Және сипаттау мәтінін жазғанда заттың саны мен сапасы, айрықша қасиеті, пайдасы ескеріледі. Яғни, сол заттың сіздер түрін, түсін, ерекше бір қасиеті болса, сол жайында айтуға болады. Немесе сол заттың пайдасын айтып кетесіздер. Сипаттап отырған затқа өз пікіріңді, одан алған әсерің мен сезіміңді білдіресің. Яғни сіздер бір затты сипаттайтын болсаңыздар, оған деген өз пікірлеріңізді жазуды ұмытпаңыздар. Және де ол заттың адамға пайдалы немесе пайдасыз екенін көрсету керек. Яғни бір затты сипаттайтын болсаңыздар, ол адамға қай жағынан пайдалы, одан біз қандай өнім шығарамыз, немесе керісінше ол адамға қай жағынан зиян. Кез келген затты сипаттағанда пайдасы мен зияны қатар жүреді, соны ескере кету керек. Олай болса, балалар, мәтіннің сипаттау, пайымдау және әңгімелеу түрлері бар екенін білесіздер. Соның ішінде қазір біз сіздермен сипаттау мәтінін құрастырып, өзіміз жазуды үйренеміз. Ал енді мәтінді жазбас бұрын, ең біріншіден жұмбақ дегеніміз не екенін танысып алайық. Жұмбақ дегеніміз сипаттауға құрылған шағын әдеби шығарма. Ал енді мұқият зер салып қараңыздаршы, ненің суретін көріп тұрмыз? Әрине, дұрыс, түйе. Қазір біз сіздермен түйеге сипаттау мәтінін құрастырамыз. Бұнда айта кететін жайт, түйеге сипаттау мәтінін жұмбақ арқылы құрастырамыз. Олай болса, түйенің сыртқы бейнесі. Бірінші сыртқы бейнесіне жұмбақ жасайық. Кезікті бір жануар, үстінде 2 тау бар. Бұл не? Әрі қарай сипаттау мәтінін жалғастырайық. Түйеге ғана тән қимыл қозғалысқа байланысты жұмбақ. Маң басқан, 4 аяғын тең басқан. Бұл қай жануар? Үшінші сипаттау мәтініне байланысты белгі. Түйеге ғана тән дауыс, үн. Дауысы қоңыр, үні мұң, тесіп қойған мұрнын. Төртінші сипаттау мәтінінің белгісі. Түйенің айрықша қасиеті. Бұл не қылған ереді, қандай мықты жүрегі. Бір ұрттам су татпастан 1000 шақырым жүреді. Балалар, бұл түйе туралы рас қой, ә? Түйе бізде бірнеше күн бойы су ішпей жүре алады екен. Ал енді жұмбақ мәтіннің қай түріне жатады? Қалай ойлайсыздар? Жаңағы құрастырған жұмбақтарымыздан бір сипаттау мәтінін шығаруға болады. Түйе 2 өркешті жануар, түйенің дауысы қоңыр, түйе шөлге төзімді жануар. Ол су ішпесе де бірнеше шақырым жүре береді. Әрине, балалар, бұл сипаттау мәтіні. Демек, жұмбақ сипаттау мәтінінің түріне жатады екен. Енді сіздерге тапсырма. Өздеріңізге ұнаған жануармен
осындай тапсырма құрастыр. Балалар, ең біріншіден тапсырманы жазбас бұрын түйе туралы сіздерге қосымша бейнематериалды қарап алыңыздар. Содан кейін осы жануарлардың ішінен өздеріңізге ұнаған бір жануарды таңдап алып, оған дәл жаңағыдай түйе сияқты бірнеше жұмбақтар жазасыздар. Сосын оның астына жұмбақтарды біріктіріп, сипаттау мәтінін жазасыздар. Сипаттау мәтінін өз сөздеріңізбен жазсаңыздар болады. Түйе жүк көлігі. Қазақтардың ғасырлар бойы жүгін көтерген мал түйе. Түйенің бір өркештісін нар, қос өркештісін айыр түйе. Солардың арасынан шыққан тұтас өркештісін қоспақ деп үшке бөледі. Оның ішінде ең төзімдісі әрі мықтысы жалғыз өркешті нар. Қазақтың нар жолында жүк қалмас деуі осыдан. Түйе жолға да, суға да шыдамды. Ол өте ащы өсімдіктермен қоректенеді. Оны қалай ашырқанбай жейтініне таңданасың. Қорегі осындай болған түйенің сүті де асыл. Түйе сүтін шұбат дейміз. Шұбат денсаулыққа пайдалы. Шұбат сүт тағамдарының ішінде қымыздан кейінгі бағалы сусын шұбат. Ол түйе сүтінен жасалынады. Шұбат та қымыз сияқты ашытылып, тері, ағаш, қыш ыдыстарға құйылып, сақталынады, пісіледі. Шұбат қымызға қарағанда дәмді, жұмсақ, майлы әрі қоюлау болады. Оның қуаты мен дарулық қасиеті қымыздан еш кем емес. Мынау түйе. Түйенің төлі бота. Ботадан тайлақ. Тайлақтан бауыршын. Одан бура өседі. Түйенің үлек, інген, нар, қоспақ деген түрлері болады. Ал енді бүгінгі сабағымызға кері байланыс білдірейік. Егер сіздер сабақты түсінсеңіздер, бірінші белгіні, егер сабақты түсінбесеңіздер, екінші белгіні көрсетесіздер. Үй жұмысы 69-94 беттегі ережелерді жаттап келіңіздер. Сынып жұмысындағы жаңағы берген тапсырманы маған орындап, кері байланыспен бірге жіберіңіздер. Мен сіздердің жұмыстарыңызды күтемін. Сау болыңыздар.